Қайырлы күн, достар! 18 сәуір халықаралық тарихи орындар мен ескерткіштер күніне орай біздің 8-ші А сынып оқушылары туған қаламыздың атаулы ескерткіштерімен сіздерді таныстырады. Теміржолшылар паркінде орналасқан алғашқы паровоз. Бұл Турксиб теміржолы бойында орналасқан Шар станциясына келген алғашқы паровоздардың бірі. Жасалғанына ғасырдай уақыт өтсе де, елімізге еңбектері сіңген танымал теміржолшылардың қолтаңбалары қалған ескерткіш болып тұра бермек. Ұлы ақын Абай Құнанбайұлының ескерткіш бюсті. Ақын өміріндегі біздің туған жерімізге қатысты оқиға бәрімізге де мәлім. Ол 1885 жылы біздің Шар өңіріндегі Қарамола деген жерде өткізілген съезде төбе би болып сайланып, Қарамола ережесін жазған. Жар өзенінің атын суғарып, табанының ізі қалған ұлы ақынды біз де мақтан тұтамыз. Ұлы Отан соғысына қатысқандарды еске алуға арналған мемориалды тақта. Бұл жерде Шар ауданынан соғысқа аттанып, ерлікпен шайқасқан соғыс ардагерлерінің есімдері жазылған. Жыл сайын 9 мамыр күні дәл осы жерге гүл шоқтарын қойып, бүгінгі бейбіт өміріміз үшін жандарына пида еткен батырларымызды еске алып, рухтарына тағзым етеміз.